Жаңа оқу жылында орыс мектептер мен сыныптарында қазақ тілін оқытудың сағаты қысқартылды. Министрліктің жаңа оқу бағдарламасы бойынша былтыр аптасына 5 рет оқытылған қазақ тілі пәні биыл 3 сағат қана оқытылады. Есесіне 12 жылдық оқу бағдарламасына сай ағылшын тілінің сағаты өсіп, бірінші сыныптан бастап оқытылмақшы. Бұл жаңалықтан Алматы қаласы мектептеріндегі оқушылар мен ата-аналардың көбі хабарсыз. Естігендердің дені қазақ тілі сабағын қысқартуға қарсы. Меніңше қазақ тілі мемлекеттік тіл болғаннан кейін оқыту сағатын көбірек болғаны дұрыс. Себебі қазірдің өзінде көп мекемелерде іс-қағаздарда қазақ тілінде жүргізу талабы бар. Сондықтан да қазақ тілін оқыту сағаты басқа тілдерге қарағанда көбірек болуы керек. Қазақ тілін оқытудың сағатын азайтудың қажеті жоқ. Бәрі бұрынғысынша қалғаны дұрыс. Біз Қазақстанда тұрғандықтан қазақ тілін білуіміз керек. Бұл жөнде мемлекеттік тіл республикалық қозғалысы арнайы мәлімдеме жасады. Онда Мұқтар Шақанық бастаған топ билікке қазақ тілінің мәртебесін көтеру үшін 14 түрлі талап қойған еді. Ақын қазақ тілін шеттетуді мектептен бастау ұлттың болашағына балта шабу деп түсінеді. Орыс мектебінде қазақ тілін оқыған балалар егер өз сабағынан, сол сабақтан оқымаса да, екі алса да келесі сабақ келесінеге көше береді. Келесі сыныпқа. Ол есептелмейді. Бұл енді барып тұрған ана тілін қорлау емес пе, мемлекет тілді қорлау емес пе. Министрлік өкілдері бұл өзгерісті ғалымдар мен сарапшылардың кеңесімен қабылдадық деді. Халықты әлдеқашан ақпараттандырып та қойыпты. Алайда министрлік сайтында бұл жөнінде бір сөз жоқ. Орта мектептерде қазақ тілі сағатының қысқартылуына наразылар 22-ші қыркүйекке митинг ұйымдастырғалы отыр. Тіл жанашырлары Алматы әкімдігінен рұқсат сұрап хат жазған, алайда әлі жауап алмапты.